Assalamualaikum dostlar, kalaysızlar. Kazakça kanalına hoş geldinizdir dostlar. Eğer isteğinizde bolsam, son koyan videomda biz kim Demirjan ekemiz bir gelikte bir video türemiz. InDriver köp taba ma, Yandex köp taba ma degen bir video türemiz deb edik. Bırak endi ol ökünüşke oray pagoda mınanday bolup ket. Jumıs jasay almadık, bir-birimizben xabarlaşpadık da endi mınanday pagoda bolup turgandan keyin jumıs istey berik. Eşe kim kay waqtta şıgadı bilmeymiz. Eşe mınau pagoda degen endi senbeysizler. Ayta almaym. Mine saat kaz 9'dan 47 minut ketti. Zakaz berdi mağan. Zakaz bergenine 10 minut boldı. Eşe men 7 minutta jetip baram. Qaraңыздар, 17 minut подача. Adamlar kutup otur son. Maşina jok, taksi jok. O pagoda degen mınanday dvorga kire almayız. Men kaz primerine korsetim. Özderiniz tüsünesizler. Kaz. Mına jerge kiretin adam mınan qarasa, mına qardı maşina boylu. Endi mın jerdi kişkene tazalap koyuptu. Adamlar mınanday bordürmen alıp kete jatırmız ğoy biz. Bordürdan. Mine zakaz mına. Taŋerteŋ turıp men poyızga pasılka salıp mana mına telefonu kosup olsam zakaz tuttu 1450 koeficient ben. Endi qaraңыздар 1450 koeficient ben bir 5 kilometrge men çıktı. Bir 2540 tenge çıktı. Kelsem dvorna kire almayım. Jol boyunda tursam ol kisi de jol boyunda tur eken. Сразу отыра салды. Отырды. Енді бізде приколға бір-бірімізді Новый годпен құттықтап, типа с Новым годом, с новым счастьем деп бар ғой. Енді орыс кісі екен. Солай деп тұрсақ 2540 теңге шықты. Біраздан кейін айтады, сізді 50 минут күттім дейді. Типа Яндекс заказ беріп қойып 50 минут күттім дейді. Машина жоқ дейді. Енді білмеймін қаншалықты рас жалған екен. Енді мынаны қараңыздар, қазір мынау кісі 17 минут күтеді мен. Солай болып жатыр жігіттер, шығып бүгін жұмыс істеп алыңыздар, иншалла барлықтарыңызға береке берсін. Енді мынау оңай емес, мынандай күнде таксовать етіп. Апа, қазір бірінші заказды алып келдім, түнде 2 заказ жасап едім, ол 3200 шыққан ба, сондай. Енді қазір бірінші заказым 2500 шықты. Енді мынау процент алып тастағанда 2000 теңге қалады да. Барған жерімде де жол бойында тастап кеттім. Енді мына қараңыздар, мындай қар болып жатыр. Қалай кіреміз? Мына қараңыздар. Кіндік бойы қар. Солай, енді қазір білмейміз. Қалай болады? Йо-май-йо. Еще одан бұрын келе жатқанымда 15 минут қалғанда жетуіме. Заказ берген маған біреу аэропортқа 2100 коэффициентпен. Ол алған жоқпын, себебі ол ответственный жұмыс. 15 минут заказ алып келем, 10 минут апарам, одан кейін отырады. Сонда 25 минут күтеді адам. Шынымен екен достар, такси жоқ, заказ көп. Себебі адамдар өздерінің машинасымен жүре алмай жатыр ғой, сол үшін таксиге сұраныс көп та. Сылай мынау Демежан екеуміз бір келесі апталардан ба күн жылыған кезде не істеп жұмыс істейтін шығармыз, Құдай қаласа. Ал бүгін көрейік, неше жұмыс істейміз, қай жерде тұрып қаламыз, кім көмек береді дегендей ғой. Бағана кішкене тұрып қалдым, әйтеуір барып келіп шығып кеттім. Айтпақшы, мен алдына 2 зимний баллон салып алғанмын, арты 2 летний. Мен қателескен екенмін, 4-өнін де салып алу керек еді. Менде біз басында 2 күн қар болады дедім, мен мынандай қар болып кетеді деп ойлаған жоқпын. Қазір енді 5-6 күнге қар болады деп прогноз жасап тұр. Google'a kirsem. Mili endi Allah'ın nasip etkeni jumıs isteyimiz. Oo, ketti mineki. Gördünüzler mi? Artı burulup, aldı kozgala almay bir dengeler bolup jatır. Dostlar, sizler kalay, mınau kalay jumıs istep jatırsızlar mına günde? Eşe kança akşa taptıñızdar bugün? Mınau astına jaksılap turıp jazıp ketiñizder. Barlıktarıñızdın berekesin bersin. Kar. Мын жерлерді тазалап қойған, кейбір көшелерге кіре алмайсың, вообще кіре алмайсың. Мына қараңыздар. Мына күтіп тұрамыз. Мына ол жақта өтіп кетіп, содан кейін былай айналамыз. Көрдіңіздер ма? Мына адам үйіне де тоқтай алмайды. Мына қараңыздар. Қар, қар. Адамдар ауласына тоқтай алмайды ғой мінекей. Жол бойында тұрады. Мына қараңыздар.
karşı kala. Мен чыгып келдим. Осындай сумма, осындай чыгып жатыр. Заказдардын баарлыгы примерно осындай. Каңыздар багана да көрсөттүм, мынау примерно 3-чү ратта турган мынау парковка бар ғой. Себеби ар жакта жол жок, кар. Мен мынау жолду тазалаган, караңыздар, үлгүрмей жатыр. 10-15 КАМАЗда бир жерде салып жатыр, эки андай кар тазалайтын. Бирок үлгүрмей жатыр. Мынау заказ чыкты 1650 коэффициентпен чыкты. Неше километр экен? 10 километр жүрөт экенбиз. Азыр көрөбүз канча чыгат экен. Автомобили свои вещи. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Заказ отменен. Что-то заказ жок. Достар, бензин куйып алайык. Бензин. Та-та-та. Кымбаттады ғой. 205 теңге болды. Енді полный багымыз примерно 10 мың теңге болма. Енді қазір менде бар ғой бензин. Менде қазір 10 мың шықпайды, бірақ пустой бакпен келсем 10 мың шығады енді. Екі достар, 205 теңге құйып алдық. 7305 теңге болды. 30 литр құйдық. Енді қазір Яндексті қосамыз. Құдай қаласа түнгі 12-ге дейін тоқтамаймыз. Бірақ достар, кішкене заказдардың бағасы арзандады. Білмеймін, адамдар жететін жеріне жетіп алды примерно барлығы. Жаймен жаймен жұмыс істейміз. Ай, мынау естіліп тұр ма сіздерге? Асы тиіп тұрған. Осы заказ түскен алайын десем бар ғой, что-то мен жолда болып ала алмай қалып жатырмын. 1250 мен түстім мынау. Неге бағана 1250 мен шыққан? Эконом ғой. И доставка екен мынау. Негізі осындайларды алмай ақ қою керек еді, уақыт көп кетеді. Я барғаннан кейін шықпай бірдеңелер істейді ғой. Алло? Алло, брат. Алло? Слушай, там тот чел, который должен встретить, морозится. Давай я тебе доплачу. Поднимись, пожалуйста. Там ЖД вокзал, второй этаж. Там кофейня есть. Кофе называется. Туда занести нужно будет. На второй этаж, говоришь? Да. Да, там есть машина, чтобы машину поставить где? Ну, там 5 минут можешь, по идее, оставить на этом. Но там есть всего 100 тенге. Нет, не из-за деньги, не из-за деньги, просто там снег не почистили, я сегодня этот посылку отправил. А, ездил уже? А, поэтому... Ну, посмотри как-нибудь, брат, разберись, очень срочно нужно просто. А... Я тебе доплачу, скину тебе все, сколько надо. А 1000 тенге доплатите? Давай, давай, заплачу, закину тебе. Никита, стар, чем мало, ты мент,
только, ну. Сау бонс. Спасибо за поездку. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои... Енді арзанда, да. 450 мен қабылдан. Жағалау жақта күшті екен. Кеттік барайық. Біз мына заказды бар ғой, сағат 1 болды. Туда обратно алып едік. Мен жерден алып келдім, енді қайтадан апаруым керек. 2500 теңге шығып тұр. 3000 теңге лақтырып қойды, енді күтіп отырмын. Жеті 5 минуттай болып қалды кіріп кеткеніне. Әлі жоқ. Бізде сағат 1-де 8 тапсырыс. Негізі осындай болса деймін да. Күнде енді 1270-ге қарамай қойыңыздар. 2550, 1500, 2500, 2600, 2600, 2200, 2700. Барлығы сондай. Кеше де дәл солай болған. 3000. Мені берекесін берсін. Айта берейін ба? Неге осылай жұмамыз? Достар, сағат 5 болды. Бізде 25716 заказ. Процент қарған зор. Қандай заказ қабылдағанымыз? Достар, кешегі 1400, 1600, 1700, 1800 бен де алдық. Сондай коэффициенттерден кейін бүгінгі коэффициенттер 600, 700, 500, 300 деген бар ғой. Жұмыс істеген кемей кетті. Небәрі бірақ күн істедік сондай, бірақ адам жақсы нәрсеге тез үйрене салады ғой. Қазір 600 бен қабылдадым, бірақ онда енді қуанып қабылдамайсың ғой, онда 600 ақпа деген сияқты. Мінекі мына қараңыздар, енді вокзалға ғой, что-то алғым келмей қалды. Сағат 6 болды. Доступ в интернет возобновлен. Байқаған болсаңыздар, 480. Заказ отменен. Достар, мынандай анау синий зонадан алып едім, осындай қосып берді. Мен заказ алып қойған екен ғой. Былай барған дұрыс сияқты ғой. Достар, 20 заказ 31692 теңге. Мынандай жолдар келе жатырмыз. Айна кір-кір. Сағат 19.46, қазір 20 минуттан кейін уже ауыз ашар. Мен поделан басып қойдым тамақ ішетін орнымызға. Жерде қалай интернет дұрыс істемей тұр ма? Жерде бір демесі бар. Міне қосылды. 22 заказ 36 мың теңге. Енді құдай қаласа
заказда бар. Екі жарым мың теңге шықпатын шығар. Зона бар еді, білмеймін енді. Достар, мінекей. Мынаны қараңыздар, бағана сини зонадан алдым мынаны. Так, мынандай жақсы шықты. 2,5 мың болды. 701 теңге қосып берді. Саат 8 болды. Мінекей. Осымен бүгіндікке жұмысымызды аяқтаймыз. Енді қазір ауыз ашып шыққаннан кейін бір-екіміз енді домой басып заказ алатын шығармыз, бірақ енді оны видеоға түсірмей ақ қояйын. Қазір тамақ ішіп біткеннен кейін ой, ұйқы келеді, шаршайсың, сондайлар бірдеңелер басталады. Сол үшін қазір осы видеоны осы жерде аяқтаймыз, Құдай қаласа. Келесі видеоларда кездескенше сау аман болайық, достар. Бүгін негізі Деміржан екеуміз не батл ойнауымыз керек еді ғой, индрайвер көп таба ма, Яндекс көп таба ма деген. Негізі мен ұтып кететін едім, я жігіттер. 38 мың теңге ғой, пасты 38 мың теңгемен ұтып кетуші едім. Достар, айтпақшы, мына қазақша каналды, қазақша контентті кішкене қолдап қуаттап, комментария жазып, лайктарды басып, подписация етіп, бір қолдап қуаттап қойыңыздар. Алла разы болсын баршаларыңыздан.